Құдды бір кәсіби сүрішілер салғанда ел ордада балалар жылына орай сүрет конкурсы өтті. Бас қалада ұйымдастырылған шараға 80-нен астам жеткіншектің қиялынан туған картиналар ұсынған. Әсем туындылар, бейбітшілік және келісім сарайындағы көрмеге қойылды. Болашақ сүретшілер марапатал оқ бойы оза шапқандарға бағалы сыйлықтар табысталды. Конкурсты ұйымдастырушылар таланттардың өнеріне таңданысын жасырмады. Сіздердің пікірлерін суретке салып балдар сол бойынша өзін атынан өз ойын көрсеткені сол өте әдемі болып тұр. Кейбір суреттер шындықты айту керек, кейбір суреттер енді кішкентай бала салды деп, мен жаңа айтқандай кішкентай бала салды деп айту қиындау. Таланты бала болмағасын олай сала алмайтын еді. Бір жарым айға созылған конкурсқа әзірге тек астаналық жеткіншектер қатысып отыр. Олардың таңғажайып туындыларында бейбітшілік, татулық, мейірім, Қазақтың дархан даласы көптеп бейнеленген. Бұл суретте мен Қазақ халқының балаларының ойынын және дәстүрін бергім келді. Сурет салуға шақырған менің нағашы апам. Ол күнде үйге кішкентай кезімде келгенде ақ қағаз алып сурет салатын. Түрлі дарындар бар ғой бізде. Балалар бар. Біздің қызымыздың бағышы бабы болар мекен, бағышы жашауы мекен деп ойладық. Ризамыз. Әділ бағасын алды деп ойлаймыз.